Айтыс неге шет өңірінде өтіп жатыр? Бұл айтысты неге шет өңірінің азаматтары шет аудан әкімдігі қолдап жатқан? Өйткені Абай хакімнің алашқа мәшһүр болуына, елге танылуына үлкен жол ашқан, алғаш келгенде батасын берген Абайға атаның баласы болма, адамның баласы бол деп бата берген Жанқұтты би болатын. Елдің бәрі ол кісіні жақсы жәкен деп айтады. Ендеше сол Абайдың алғашқы халыққа елге таныла бастаған жері, игі жақсылардан баталған жері Ақсу Аюлы шет өңірі болса, сол Абай атаның құрметіне шет өңірі, яғни шет өңірінің азаматтары Мұхтар Мұхит Сайлауұлы бастаған аудан әкімдігі осы үлкен айтысты өткізуге қолға алған болатын. Құдайға шүкір, айтыс өз деңгейінде өтіп жатқан сияқты. Оны алдағы уақытта тыңдармандар мен оқырман көрермендер бағалай жатар. Енді айтысты ары қарай жалғастырайық. Үшінші жұп бізде Сәбет Төрехан, Майқұдықтың майталманы, ақиқатты шырылдап айтар әлі деп отырмыз. Енді сол Сәбет Төрехан мен айтысатын. Сәбет Төрехан, сен ажы жаққа отырасың, итке сурет сол жақта. Суретке қарап отырып, кім қайда отыратыны. Өйткені біздің қазылар алқасында үлкен кісілер бар. Қарап отырсың. Осы киім осы немен түскен дұрыс. Дәл осы киім осы салтпен дәстүрмен келе жатқан арғын қалымды ортаға шақырайық. Осылай болу керек қой, дәстүрді бұзбай. Бірден таниды ел. Сеніп бердің айтқаныңды істемесем не қып келдім. Бір қазы бір ақын кешігіп біз қаздағы ағама еліктермін. Мына мені кешікті деп ренжімеңдер, Майқұдықтың жолымен өліп келдім. Ел тойлап жатқан кезде Ұлабайды ертайдайын ағама еріп келдім. Найзағайға қайралып алдаспаным Алла деп аламанды албастадым. Ассалауму алейкум қарағандым, өзіңе арналады әндастаным. Бір жағдайдың алайын басын ашып, қаламаймын көнеріп шаң басқанын. Сырттан келген адам деп көп жерлерде сыртқы итеріп жатады жолдастарым. Айтса да балымыз төмен болып, түнекке айналады мәңгі аспаным. Географиялық жағыңыз келмейді деп, әйтеуір қадамымды оң баспадым. Мен негізі ізімен келген едім, ділде байып шын болат марғасқаның. Сондықтан мыналардан бөле жармай, мені де қолласаңдар талмас шағым. Дәй, географиялық жағынан келмесем де, биологиялық келіп тұрғандастарың. Қырандарың қанатын қомдайды ғой, зау көз самғаса да талмайды ғой. Бұл айтысың тізімінде жоқ едім мен, маған ешкім назарын салмайды ғой. Абзал келмей орнына мен келгенмін, қазылар өз жүйрігін таңдайды ғой. Тас тілетін таланты жоқ қой, жоғау деп деген бекен оң алып оңбайды ғой. Алматыдағы айтыста бұл Төрехан Қарағандының намысын қорғайды ғой. Шабыттың айтысында шабыттанып Қарағанды ел деп толғайды ғой. Барған жерден бәйге алып келіп едім дегендей көңіліміз қалмайды ғой. Арқамыздан қағып мақтау түгіл ешкімде қоңырауды шалмайды ғой. Бүгінде аяқ асты қосылып ек, арбайды ғой демеңдер алдайды ғой. Айтаға бүгінде мыналарды мәреге сүйресеңіз зор қайғы ғой. Кезегімен бас жүлдені әрқайсына бере берсең тіліңді алмайды ғой. Осылардан жағдайыңды көп сұраймын, Төрехан бар тілегін арнайды ғой.
Ağasının sağlığın suramağın, enesinin selemin almaydı koyun. Bugünde sol senari bop kalmasın, adletik degenin ol baygı koyun. Ey şaban attın iyisi, avukattır hep, jürükte tsaulağa bolmaydı koyun. Ey osulay orındalsa josparımız, kükke yeli jetpeydi bastarımız. Aldınğa aytsa da däl osulay, däl osulay bolup et, aldınğa aytsa da bos kalıp kalıp edi tostağımız. Sebebin aytağamdan sürap edim, dirildep kete berdi kos kolumuz. Ağındar katspasın depti meni, jarassa da əzilmen ospağımız. Şet jaqta aytıs bolat degende esti qalsa, mağan gelip jügünet jastarıñız. Al indi ton içinden oğ atqanday bolıp otır, şögüp bara jatırau asqarımız. Bulardan men mundaydı kütpep edim, sırtımdan atıldı qoy tastarı jüz. Esepsiz bolğanının paydası jok, esep üçin silasta dostlarımız. Ey tobuqtı bolğan tığın mağan güpti, mağan güpti bolğan men sağan güpti. Arğındayın bağırım, ek jıl bürün biz sıkkanday bizlerde alan güpti. Almatıga kaşıpsın sebeptermen, degende endi menin şaram bitti. Odan kalsa oquğıñdı tastap ketip, nan jegendey bastapsın nadandıqtı. Bilimsiz bir dünyen kem emes pe? Ey bilimsiz bir dünyen kem emes pe? Çağ juutpay juuttıñ jamandıqtı. 40 parızdıñ biriwi bilim alu, kanday dälel aytayın odan mıqtı. Bizlerge senemiz dep abay menen bolaşağın mağjanday baban güttı. Sol sekildi balamız ösedi dep üydegi äkeñ menen anan güttı. Sen bolsan kol kusurıp kuus boldıñ, el senen erge layık kadam güttı. Atağınızdın esimi ğalım eken, bolğan şıxar kezinde maman mıqtı. Sonduktan sağan əli keş emes qoy, koyu gerek jalqaulıq jalañdıqtı. Kolıñdı mezgilinden keş termeybey, men gergeysin iskerlik adaldıqtı. Ey atağının esiminen uyalsañız, ata jurtqa gerekti mamandıqtı. Arkanın tösündegi alamanda şabayın şaң жоқтурмай, şabayın minген attay kara jorga. 2 жыл бұрын айтысты қойып, 2 жыл бұрын оқудан шығыпсың деп, төре хан көштің бенді табалауға. Абай да өз оқуын тастаған мен, дана болып қалды ғой ол адамда. Өзің айтқан мағжанда ғалиядағы оқуын тастаса да дана болды, мақсат ағам оқуын тастаса да дара болып жүремес пе ол ағамда. Атаңыздың есімі ғалым ғой деп, ғалым болу керек дейді маған ол да. Ал сенің атаң аты Совет еді, педсовет болу керек пе саған онда. Ол аздай Алматыға қашты дейді, ол сөзіне берейін жауап онда. Айналайын ешқайда қашқан жоқпын, сөзіңді салмайсың ба саралауға. Алматыға мен қашып кететіндей зияным тиген жоқ қой жан адамға. Төре хан тыңдап отсаң қашқындарды, мен айтайын домбыра ала қолға. Қаншама шенеуніктер қашып кетті, миллиардтар толтырып чемоданға. Қашып жатқан адамдар әлі де бар, сазайларын олардың береді Алла. Мен оқуымды жалғастырып аламын ғой, бойымда күш қайрат пен шама барда. Оқу тастап кеткенім түк емес қой, отан тастап кеткендерге қарағанда уи. Оу! Бисмилла ісімді Алла оң қылдың ба, басыма бармақтай ба қондырдың ба?
Ассалаума ағалейкум бәріңізге. Мен осылай айтысқа жол қылдым ба? Айт ағамыз арқада дүбірлетіп айтыс жасап тұрады әрбір жылда. Мен бірақ 2-3 жылдай қатыспадым. Ат басын бұрған жоқпын көп жыл мұнда. Негізінде айтыстан кетіп едім. Енді әрі шықпауға бел будым да. Сөйтсем бүгін ерекше айтыс екен, жиналғаны дұрыс ет елдің мұнда. Карантиннің кесірінен келмей қапты апалар әжелермен тең құрбымда. Сөйтсем бұл Ұлабайдың айтыс екен. Сол себепті қайтадан келдім жырға. Себебі менің руым тобық деді. Бөлінуге келгем жоқ мен бір руға. Абайда тобықтыдан шықпап беді, соны айта кетуді жөн қылдым да. Осындайда шаппағанда қайда шабам. Әуенді қоспаймын ғой солғын жырға. Атамның айтысына қатыспасам, атамның басын ақын боп жүрмін бауи. Оу, соқпағын бабалардың салдырайын. Жырымды нөсерлетіп жаудырайын. Уағалейкум әссәләм төре ханым. Өзіңмен сахынада сән құрайын. Біздерге оңайлықпен ұстатпаушың. Жол жүрумен өткен соң әрбір айың. Қай кезде хабарлассам жолдамын деп, мына бізге белгілі болды жайың. Осы айтысқа тағы да кешіктің ғой. Бауырым кешікпеші енді лайым. Қолыма күнде түсе бермейсің ғой. Келші ғани құлағыңды сәл бұрайын. Ағайын қолдап тұрсаң мына мені, төре ханды есінен тандырайын. Жолда көп қалатығын бұл жігітті, бүгін тағы жолынан қалдырайын. О, Қарағанды кеңпейіл қандай мекен, қара суының өзі де балдай мекен. Төре хан енді саған бұрылайын, бұл төре Төле бидей толғай мекен. Сен бізге күйеу бала атанғалы, бауырым жан емессің ондай бөтен. Біз өзіңе ділдәдай қызды бердік, жанары қош, жарыңның қош жанары шамдай мекен. Бұл болса тойларды іздеп ділдә қуып, үйінде де дұрыстап қонбайды екен. Біз саған зередейін қызды бердік, ақ дидары ақ ұлпа қардай мекен. Бұл болса ән шығарып жұртқа сатып, ақша десе құмары қанбайды екен. Ұлыңды баланың тәрбиесінде шаруаң жоқ, бұл өзі үйіне де бармайды екен. Тәрбиелеп ұлыңды Ұлабайдай деп едім, баба жолын жалғайды екен. Құнанбайдай болады десем бұны, құмарланбай жер бетін шарлайды екен. Өскенбайдай болады деп ойласам, өскенде бай болуды ойлайды екен. Ой, бұл неге кермаралдай керіліп тұр? Сөздерің таусуындай төгіліп тұр. 2-3 жыл айтысқа шықпадым деп айтасың. Ендеше қабырғаңы сөгіліп тұр. Ой, 2-3 жыл айтысқа шықпадым деп айтасың. Осылай кезегіңіз беріліп тұр. Айтысты негізі тастап ем деп, мынау балаң ағайын не қылып тұр? Айтысқа 2-3 жыл шықпағаның үстіңдегі киімнен көрініп тұр. Ой, қызармай түк бетінің, сөзін айтасың бөпенің. Той қуалап жол жүрсем, секең емес қой текенің. Ерменен бөрі азығы жолда екен ұмытып, тағып отсың жекемін. Сойылдай келіп соғасын, сол қылдың баспай шекенің. Үйіңе келген несібің, садақа дейтін өтемің.
деп айтып кеткен біздерге сүннеті еді пайғамбар міндеті еді әкенің. Үйіме қонған адамдай балаңды бақпай жүрсің деп сөз сөйлеу сенің нетеңің. Әй ұлым әлі бір жаста, қызым әлі үш жаста, ұстайтын жасы емес пе анасының етегін, бал менен жеп шекерін. Үйдің жайын ойламас, үй күшік болсаң нетемін. Жоқ әлде мына, жоқ әлде сенің үйіңде анаңыз шығып жұмысқа, балаға қарап әкеңіз тастай алмай ма мекенін. Сайыңа келіп құймадың, жайыңа отыр арғын жан, жайын білмесең некенің. Тарпандай болсаң тұмсыққа қылбырау салып кетемін. Шабандай қалсаң шапшымай, шалғұйрықтай шаңдатып мәреге бұрын жетемін. Өткір тілім өшіксе, өтің жарылып кетсе де өңменіңнен өтемін. Ізінен қолып той қудым, айтпай дайын ағаның тілегендейін көкенің. Бұрын арғынның білмеппін, ақылынан ат тепкен ақылы шорқақ екенін. Әй бас бос деген арғынның іші де бос екенін. Әй оқымаған бұл арғын не біледі, білмесе де мүмкіндік беріледі. Бай болуды армандайды деп айтады, сеніңше сол байлыққа не кіреді? Байлық деген ақша мен атақ емес, ойларыңыз не деген жеңіледі? Байлық деген үйдегі атанам ғой, соларға деген ыстық көңіледі. Байлық деген жарым мен балаларым, алдымда еркелейді керіледі. Байлық деген тәуелсіз отаным ғой, отан үшін өлеңім төгіледі. Байлық ол 12 мүшен бірдей сау боп сырқатсыз өтіп жатқан өмір еді. Ал бұл болса өскенде бай болады деп көңілі арзан сөзге семіреді. Бауырым мен өскенмін, сені білмейм, бұл неге артқа қарай шегінеді? Әй өскенде бай боласын дегеніңнен өспей қалғандығын көрінеді. Әй өлеңнің болмай орамы, сөз айтпадың жобалы. Жалғыздық пенен арғынның жалқаулық боп тұр обалы. Алға шығар адамдай Алматыға кетіп ен кісі болам деп жағалы. Сен кеткенде ойлап ем, өлеңі өсіп келетте башлады деп араны. Арқаға келін әкеліп қуантама деп ананы, айтқызбай ақ ұғатын айтпай дайын ағаны. Еңбек етіп ер болып көлік мінеме деп бағалы. Қолыңа күрек түймесін қолыңды салып қалтаңа, хабардай елдің қаралы. Жоқ әлде сен ол жақта мегаға кіріп мас болып паркке барып пәс болып аралап келдің бе қаланы? 2 жыл бойы баладай қызықтадың ба даланы? Жол таппай келдің жол жүріп, жол барыстай болып жаралы. Әй жетісудың жерінен жетісіп келгенің шамалы. Оу шапансыз ақ мен мұнда көсіл алам, ел мерейін қашанда өсір алам. Ол рас шапансыз мен келіп едім, маған ренжімеңіз кешір ағам. Шапансыз осы жерге келсем дағы, мен сенің шапаныңды шешіп алам. О, осы жерде мінейін енді атыма, ақындық кірісейін мандатыма. Жетісудан жетісіп келіпсің деп бұл төре хан қасыма келді ақыра. Бай болып келеме деп күттім дейді, сен менің жағдайымды ал бақыла. Қыз алып келеме деп күттім дейді, төре хан сөйлемеші сәл бақыра. Қыз алып келетіндей Жетісудан, қыз беретін жәрменке боп жатырма. Бай болып келетіндей Алматыдан, тек жұмыс істегем жоқ таңдатыра. Жоқ әлде
Жоғалды сен бауырым ойлайсың ба ақша жауып жатыр деп Алматыда ви Оу бұл жолы түріңізден сыйқын кеткен Басыңа балақтағы бейтің жеткен Мегада бұл арғынды мас болды деп Осы жолы сөзіңнен сүйкім кеткен Мегада ішімдіктер ішілмейді Бауырым жұрдай екен сый құрметтен Телефонды шығарып қарап алсайш Сөзің мен ісіңнен де икем кеткен Мегабайтың бар болса қарап алсайш Меганың не екенін интернеттен Оу, ақындар енді қалай жең түрмейді Шетінден мен атайын сен тұр дейді Шәкәрім, Мағжан, Мұхтар, Абайларай Олар жайлы қалай сыр шертілмейді Артына өлмейтұғын сөз қалдырса Оларды өлді деуге тіл келмейді Айтпаса сөз атасы өлет деген Біздер айтып қойған мен бертін қойды Ақын сөзін ішінде өлтірмесе Сөзі ертең ақынды өлтірмейді ау Оу, Төре хан менде болсын бір құлағың Мен сенің шаруаңды тындырамын Мұғалім боп тұрыпсың бір мектепке Балларға үйретем деп жырды жалын Тілеген айтпай дидар жырдан сабақ Беретінін халайық білді бәрін Сабақты солар берсе бір жөнеді Оларды естіп жүр ғой күллі қауым Сенің жыр айтқаныңды естімеп біз Балларға сіңірмексің білім нәрін Мынаның директоры білмейді екен Мен сон айтып ос жерде жыр қыламын Мұғалім болып жүрген Төре ханның Өзіне керектігін бір мұғалім Заты оралмайды, адалдың берген заты жоғалмайды. Өзіңізге бір мұғалім керек дейді, оған қалайғанымыз қараймайды. Жыр білмейді дейді ғой жарым сөйлеп. Естімесе есіріп неге алдайды? Батшырым білемін сырдың жырын. Дейсің бе Төре ханды төг алмайды. Сыныбым ашылғанда дәулет керей ағам келіп Қалайша төр алмайды. Атасын берген кезде деп еді ғой, қараөлеңнің өрісі көк алдайды. Ол жаққа жіберген айтағам ғой, іні қалай ізінен ер алмайды. Байдың асын қызғанған байғыс құсап, мынауың барды жоқ деп бере алмайды. Кәптің ұлы сенген Төре ханды гәп шығарып мыналар көре алмайды. Ол жақта жырым, мен жырымес айтыстан сабақ берем, өлеңің өтіріксіз өре алмайды. Оған салсаң торғайдың құлағы бар, және оны пілдікіндей деп алдайды айқай ақо. Ай, арғын жан ойнай берсін, күле берсін, дегендей болды бізге түре келсін. Жеңгенді ел жеңілгенді жер көтереді, оны да мына халық біле берсін. Мына мені ел көтеріп жүре берсін, мына сені жер көтеріп жүре берсін, айқай ақо. Оу, батыры мықты халықты дұшпандар келіп жауламас. Ақыны мықты халықты ұрыс пен ешкім дауламас. Шетелге барып демалмай, шет ауданға кеп қонақ боп. Қартасын жесең дәм қалар, сорпасын ішсең бал болар, қымызын ішсең шөл қанар. Осылардың барлығы алты күндік болған ас. Жігіттерінің белгісін жауырын қадап жеріне алдырмаған жауға бас. Намысын жалдап нан үшін. Өмір сүрсе де қарбалас,
Kızlarının belgisi jigit namısın korlamaz. Ağında batırları olcalas, katındarı kalcalas, arğımaqtarı jorgalas, ev abadandarı azulı arlandarı men ordalas. Aramğa ağız salmağan adalmen gana saudalas. Tileytinim senderge aşık aspan astında alşaŋdap jürüp alğa basay. Oy rahmet. Осылай үдеп кетип барасың бай, арғында маған бір қарасындай, басында шаруаңды тындырам деп айтып ең, өзіңе қарап қойсай арасындай, сөзің менен кер ақыл болған менен іске келсең жуасың жанашырдай, сөзің менен ісіңнің ғашықтығы Алтай мен Атыраудың арасындай айқай ақыл. Ой, рахмет. Рахмет. Жақсы айтыс болған сияқты. Осында қаншама жер бетінде ғалым, ақын, шайыр, жыраулар өткенменде, жазушылар, Нобель сыйлығын алған небір дүлділдер өткенменде, бірақ солардың ешқайсысына аузынан адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп деген бір гуманизмнің адал сөзі шықпаған екен. Ендеше осындай адамзаттық деңгейде, бүкіл әлемдік деңгейде осындай үлкен ой айтып, барлық адамзат баласын жүрегіне сыйдыра білген Абай хакімді бір-екі ауыз өлеңіне қосып айтып отыру ақындардың парызы міндеті деп ойлаймын. Өйткені барлық ақындардың қазір бастауында, ойлы ақындардың шын басында Абай хакім тұрғаны бәріміз жақсы білеміз. Олай болса, біз енді ортаға айтысты бастаған Совет Төрехан, сол жақтағы ақындарыңыз. Совет Төреханда 2-10 Шон 2-9 Арғын ғалымда 1-10-4-9 Арғын ғалым 1-10-4-9